Павлодар облысының әкімі Асайын Байханов өңірдің белсенді жастарымен кездесті. Олардың идеялары мен ойларын тыңдады. Тілшіміз толықтырсын. Шараның кіріспе бөлімі марапаттаумен басталды. Өңір басшысы Павлодар бокс мектебінің тәрбиеленушісін жоғары жетістігімен құттықтап, 1 миллион теңге ақшалай сертификат табыс етті. Кездесу сұрақ-жауап форматында өтті. Жастар қазіргі қоғамдағы мәселеге байланысты ойларын білдірді. Қазіргі сәтте негізі жастарымызда осындай мәселе бар. Бір туындап қалған сияқты. Негізі Торайғыров университетінде коворкинг бар, я мысалы, IT мектеп бар, я мысалы. Қайда жастар мысалы отырып, өзінің жұмыстарын жасап, я ақындап өзінің істерін жасап дегендей. Бірақ сондай жерлер негізі қаламызда аз. Сондай тағы да бір коворкингтер ашсақ қалай қарайсыз? Алтын сақа деген орталықты біз қайта құрып жасап жатырмыз ғой. Алла жазса биыл мысалы 1-ші қыркүйекке дейін ашу керекпіз. Мен сіздердің ашылуына шақырайын. Жастар сіздер мүмкіндік болса қатысыңыздар. Оны мен жобасын өзім жасап, өзім талай өзгертіп жаңағындай істеген едім. Былтыр наурызда барғанда қайтадан өзгерттік жобаны, өйткені кішкене жоба қалай айтады оны. Бұрынғы кеңес одағының кезіндегідей бір ремонт істеген ғой жобаны. Сол қайтадан өзгерттім, кішкене әдемілеу болу керек, іші бәрі жастарға бір мына көркемділігі болу керек деген сияқты. Солай өзгерттік те, сол үшін кішкене оның жобаны іске асыру кешігіп қалды. Сондықтан ол жерде коворкинг болады міндетті түрде. Одан басқа жаңағы Теплов көшесіндегі Жамбурскиймен қиылысындағы көшедегі кітапхана, бір ескі кітапхананы соны реконструкциялау енгізіліп жоспарланған. Ол жерде болады сондай коворкинг. Аймақ басшысы өзгеде жаңартудан өткен кітапханалардың барлығында осындай орталық болатындығын атап өтті. Сондай ақ өңір басшысы жастардың танымал демалыс орындарында тауарлар мен қызметтерге жеңілдіктер ұсынатын еліміздегі алғашқы жоба жастар картасын құру туралы бастаманы қолдады. Жастарды мемлекеттік қолдау шараларымен бөлісті. Мен мысалы әкім ретінде жастар біздің аймақта, біздің өңірде қалғанын қалаймын. Өйткені әрине қай жағынан қарасаң да жастар экономикалық жағынан болсын, экономика жағынан болсын, қандай да болсын саланы алсақ та әрине жастардың азаюы ол қатты әсер етеді де экономикаға. Жаңа мен айтып отырмын ғой, жалпы біздің мысалы өңірде 720 мың халық болса, оның 401 мыңы экономикалық азаматтар. Ол жұмыс істейтін азаматтар деген сөз ғой, 400 мыңы. Оның міне қарап отырсаңыз 203 мыңы ол жастар. Сондықтан жастарға басымдық берілетіндігін айтты. Биыл жастардың өз істерін ашу және кеңейту үшін жылдық 2,5% 164 жеңілдетілген шағын несие беру жоспарланған. Кездесу соңында Асайын Байханов ақын Мағжан Жұмабаевтың мен жастарға сенемін деген қанатты сөзін айтып, өңірдің болашағын әрдайым қолдайтындығын жеткізді. Жанасыл Серікбол, Ертіс ақпарат.